Қазақстанда ауқымды дағдарысты еңсеруге жетерлік қор бар, бірақ экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін ұлттық валютаны тұрақтандыру керек. Үкімет шұғыл түрде дағдарысқа қарсы бірінші кезектегі шаралар пакетін ұсынуы тиіс. Қасым-Жомарт Тоқаев бүгінгі жолдауында осындай тапсырма берді. Сондай-ақ елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамту мәселесіне де тоқталды. Әріптесім Талғатбек Әбдіқожа рет-ретімен айтып береді. Қазақстан өткеннен сабақ алып, келер күнге сеніммен қадам баса бермек. Ол үшін әрине экономикалық ахуал тұрақты болуы тиіс. Қазір көршілерге салынған санкцияларға байланысты көптеген кәсіпорында кідіріс бар. Жағдай сәт сайын құбылып тұр. Бұл төл валютамызға әсер етпей қоймады. Нестабильность на валютном рынке связана. Валюта нарығындағы тұрақсыздыққа тұрғындардың дүрлігуі және валютаны астыртын шекара асыру жағдайлар әсер етті. Сондықтан қаржы саласында жасырын сұранысты азайтып, шетелдік сатып алушыларға шек қою керек. Бірер күн бұрын мен мұндай жарлыққа қол қойдым. Ірі институционалдық компанияларға мемлекет алдындағы міндеттемелерін орындаған жағдайда ғана шетел валютасын ірі көлемде сатып алуына мүмкіндік берген жөн. Квазимемлекеттік компаниялар экспорттан түскен шетел валютасының басым бөлігін отандық биржада сатуы тиіс. Бұған дейін бұл меже 50% болған еді. Енді ол үлесті көтеру мәселесі қарастырылмақ. Мемлекет басшысы жеке компаниялардың да бұл іске атсалысатынына сенім білдірді. Теңгені нығайту үшін екінші деңгейлі банктерге міндет жүктеді. Банки второго уровня должны осуществлять. Екінші деңгейлі банктер өз клиенттерінің валюта сатып алу операцияларын бақылап мониторинг жасап отыруы тиіс. Бұл міндетті орындау қатаң қадағалануы керек. Нарықтағы дүрбелең біздің атқарып жатқан жұмыстарымызды жоққа шығармауы керек. Үкімет, ұлттық банк, қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі осы бағытта батыл шешімдер қабылдауы қажет. Украинадағы ахуалға байланысты қазір әлемді қымбатшылық жайлап барады. Алдағы уақытта баға өсімі рекордты деңгейге жетуі мүмкін. Мұндайда жай бірақат жатуға әсте болмайды. Ерте қамданып, қамбаны толтыру керек. Оңтүстіктегі дихандар қазірдің өзінде егіс науқанына кірісіп кетті. Солтүстік өңір дайындық үстінде. Президент министрлер мен әкімдерге шаруаларға барынша қолдау көрсетуді тапсырды. Правительству и акиматам требуется взять эту работу под особый контроль. Үкімет пен әкімдіктер бұл мәселені ерекше бақылауға алуы тиіс. Дихандарға қажетті жанармайды қол жетімді бағамен жеткізіп жатыр ма? Техника, тұқым қоры, тыңайтқыш жергілікті ме, барлығын тағы бір пысықтап шығу керек. Кей өңірлерде жауын-шашын аз түсіп, егістің шығымына кері әсер етуі мүмкін. Фермерлік қауымдастықтармен кеңесе отырып, мемлекет қолдаудың тиімді жолдарын талқылау қажет. Нарықта азық-түлік тапшылығы туында бағасы бірден шарықтап кетпес үшін ауыл шаруашылық өнімін мемлекеттік тұрақтандыру қорына сатып алу мәселесі де пысықталмақ. Сондай-ақ оны қажет кезінде нарыққа шығару туралы шешімде жедел қабылдануы тиіс. Осы мақсатта кәсіпкерлер мен азаматтық қоғамнан түскен өтініш әрі кетсе 3 күнде шешімін табады. Созбалаңға салуға жол жоқ. Мемлекеттік аппараттағы негізсіз қағаз азайту үшін президент жақын күндері дебюрократизация туралы жарлыққа қол қоятынын жеткізді. Бұған қоса, бүгін айтылған саяси өзгерістерді ескере отырып, экономика және мемлекеттік басқару саласын реформалаудың жаңа пакеті әзірленетінін айтты. Талғатбек Әбдіқожа, Ернар Нысанбай, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.